жар жақсы болды ғой. Үлкен дүкенге барып, мандариндер алып келе жатырмыз. Я біз өте әдемі мандариндер алдық. Мандариндер өте күшті. Және де, ол қызғылт сары түсті домалақ. Жалпы мандариндер үстелді безендіреді. Я дұрыс айтасың, мен сенімен келісемін. Жаңа жылда үстелде мандарин тұрмаса, мен қатты көңіл күйім түсіп кетеді. Ал сенің ше? Менің де көңіл күйім түсіп кетеді. Мен мандариндерді өте жақсы көремін. Сен жаңа жылда қандай салаттардан атасың? Мен салаттардан оливье салатын жақсы көремін. Ал жеміс-жидектерден алма және де банан жақсы көремін. Өте керемет қой. Сен жаңа жылға жақындарына әлде отбасына не сыйлық жасадың? Мен жақындарыма, отбасыма және інілеріме кішігірім сыйлық жасадым. Және де жанына қоса сурет салдым. Ненің суретін менімен бөлісесің бе? Аяз атаның және шыршаның суретімен сурет салдым. Керемет қой, ал мен болса отбасыма арналған ән айтып беремін. Өте керемет қой, әлі. Иә. Көптеген елдер жаңа жылды Григориан күнтізбесінің алғашқы күні 1 қаңтарда тойлайды. Ал кейбір елдер жаңа жылды ай күнтізбесі бойынша тойлайды екен. Кубада да үйдегі барлық ыдыстарға су толтырып, жаңа жылдық түні далаға төгеді. Бұл олардың ырымы болып саналады. Бұл барлық кінәларды жуып шаю үшін жасалады екен. Жаңа жылға арналған асқат Лондонда 1843 жылы басып шығарылды. Алғашқы дәлелдемелер бойынша жаңа жылдық шыршаны безендіру дәстүрі 17 ғасырдың басынан басталады. Эскимостар жаңа жылды қар жауған күннен бастап санайды. Еуропада Рождество ұқсырсалары ең көп сатылатын ел Дания. Тарихшылардың пайымдауынша алғашқы безендірілген ағаштар Эльзас жерінде пайда болған. Англияда жаңа жылды 25 наурыз тойлаған. Тек 1752 жылы 1 қаңтарға ауысты. Жаңа жыл әлемде қуанышқа толы мерекелердің бірі. Жаңа жылдық ағашқа безендірулер ретінде қолданылатын заттар түрлі түсті қағаздан жасалған раушан гүлдері, печенье, алмалар және де жылтырлақтар керек болды. Сарық электрикалық гирляндыны алғашқы америкалық ақ үйдің алдына шырша қойып безендірілген. Қазақтар үшін жаңа жыл мерекесін наурыздың 22-сінде күн мен түн теңелген қасиетті мезгілден бастаған. Жаңа жылда тойланатын отшашу дәстүрі Азияда қалыптасқан. Жаңа жылдың басты кейіпкері Аяз ата жұрт ойлағандай ол кәрі емес. Шамамен 150 жыл бұрын салт дәстүрге айналған. Англияда жаңа жыл 25 наурызда тойланды. Тек 1752 жылы ғана 1 қаңтарға ауысты. Отшашу дәстүрі жамандық атаулығын қашады деп ойластырылған. Балақайлар, ал біз неліктен шыршаны безендіріп тұрмыз? Өйткені біздің жаңа жылымыз керемет ету үшін және біздің шыршамыз сәнді болу үшін. Африкада қар жаумайды, бірақ олар жаңа жылды тойлайды. Және жаңа жылда 19 ғасырда ол Ресейде англосаксондық және көптеген қалаларда танымал болды. Я, Илья, сен айтқан дұрыс. Және де оларда шырша болмайды, бірақ та кактусты безендіріп жарысады. Қазақстанда ең қымбат шыршалар ол Павлодар қаласында. Я, олардың еткені сапалары өте жоғары. Балақайлар, ал сендер Аяз атаға сенесіңдер ме? Я, мен сенем. Өйткені мен жыл сайын Аяз атаға хат жазып отырамын. Балалар, жаңа жыл өте маңызды мереке. Әрбір бала армандайды, мақсаттарын айтады. Міндетті түрде оның бәрі орындалады. Ал сендер жаңа жылдық
кіммен және де қайда тойлайсыңдар? Біз мен жастар парагінде тойлатам, және отбасыммен тойлатамын. Мен де отбасыммен тойлатамын. Ал сендер жаңа жылда отшашу атасыңдар ма? Я, мен отбасыммен бірге отшашу атамын. Мен де атамын. Я, бұл өте қызықты сәт. Ал енді біздің сәнді шыршамыз дайын болды, достарымызға кеттік. Жаңа жыл құтты болсын! Білесің бе, әр ел жаңа жылды өзінше қарсы алады екен. Мысалы, Америка құрама штаттары жаңа жылда өздерінің үйлерін және барлық қалан безендіреді екен. Шын ба, мен білмеппін. Ал Африкада қыс мүлдем болмайды екен. Кейбір адамдар армандар картасын бір жыл алдынан бұрын жасайды екен. Керемет, онда бізде жасайық. Талшын, ал сен не алып келдің? Мен өзімен бірге армандарымның суретін және де фломастерлер әкелдім. Ал мен болсам қағаз және мен де армандарымның суреттерін алып келдім. Керемет екен, онда армандарымыздың картасын жасауды бастайық. Менің бірінші арманым ол бақытты отбасы. Себебі, бақытты отбасым әрқашанда менің қасымда болады. Және де, мен өзім бақытты отбасыма осында керемет деген ағаштың суретін арнап әкелдім. Бұл жердің өзім мағынасы бар. Астындағы тамырлары, олар мен әкем мен анам, және де апам мен атам. Ал төбесіндегі жайқалып тұрған жап-жасыл жапырақтар, олар мен, және де менің екі бауырларым. Керемет, талшын. Ал енді мен өзімнің бірінші арманымды айтайын. Бұл менің бірінші арманым бұл iPhone алу. Себебі оның камерасы әдемі әрі мықты. Ал енді мен екінші арманымды айтып бастайын. Екінші арманым ол қызыл диплом алу, яғни жоғарғы оқу білімін бітіру. Шетелді аралау, өйткені мен шетелдің салт-дәстүрлерін білгім келеді. Америка мемлекетіне бару. Себебі мен өзім ата-анамды Америка мемлекетіне апарып, сол жердегі салт-дәстүрлермен танысып, және де көптеген түрлі әдемі жерлерді көргім келеді. Әлемдегі барлық тілдерді меңгеру. Керемет екен. Ал менің төртінші арманым ол мықты әнші болу. Себебі мен өскен кезімде Мархаба Сәби сияқты әдемі әнші болғым келеді, және де дауысым әдемі болғанын қалаймын. Ал менің төртінші арманым бұл қалаған жоғарғы оқуыма түсу. Сән салоны. Мен өскен кезімде өзімнің кәсіпкер болғанымды қалаймын, және де мен өзім ол жерде бастық боламын, және де ол жерде қыздар адамдардың шаштарын әдемілеп береді, және де беттерін бояп, тырнақтарын жасап береді. Актриса болу. Себебі менің ел назарында болып, халық батасын алғым келеді. Алтыншы арманым ол тележүргізуші болу. Өскен кезімде әдемі тележүргізушісі болып, және де Әсіл Ошан апай сияқты әдемі дауыспен көптеген бағдарламаларды жүргізгім келеді. Біз барлық армандарымызды айтып болдық. Енді оларды жапсыруды бастайық. Мен бірінші жапсырып бастайын. Мен бірінші арманымды жапсырдым. Енді келесі арманымды жапсыруды бастайын. Мен де өзімнің бірінші арманымды жапсырып болдым. Келесі арманымды жапсырайын. Мен өзім екінші арманымды жапсырдым.
менде өзімнің екінші арманымды жапыстырып болдым. Мен өзім үшінші арманымды жапыстырып болдым, ал енді төртінші арманымды жапыстырайын. Ал енді мен өзім бесінші арманымды жапыстырайын. Мен де өзімнің бесінші арманымды жапыстырайын. Ал енді мен ең соңғы алтыншы арманымды жапыстырайын. Жасап болдық, енді көрермендерге көрсетейік. Ал ендеше мен көрсетейін. Достар, сіздер білесіздер ме? Біздің де және Дарияның екеуміздің армандарымыз орындалады. Және де сіздердің де қалай армандарыңызды армандайсыздар, солай орындалады. Достар, армандаңыздар, армандар орындалады. Айбол, жаңа жылда ең көп көрілетін фильм «Үйде жалғыз қалғанда» фильм екен. Мен оны қатты жақсы көремін, ал сен ше? Мен де қатты жақсы көремін. Сенің сүйікті кейіпкерің кім? Менің ол жердегі сүйікті кейіпкерім Кевин атты бала. Себебі ол өте ақылды. Ал сенің ең сүйікті кейіпкерің қай кейіпкер? Менің сүйікті кейіпкерім ұрлықшылар. Өйткені олар баланың қақпандарына зып алданғандары маған қатты ұнады. Айбол, сен жаңа жылда солай жалғыз қалып көріп пе едің? Сендердің үйлеріңе ұрлықшылар келіп пе еді? Білмеймін. Мен жаңа жылда жалғыз қалып көрмеппін. Егер ұрлықшылар келетін болса, Кевин сияқты қақпан құрар едім. Онда мен саған бір қызықты факт айтайын. Бірінші ұрлықшылардың аттары сценарий бойынша Гарри және Марс болған. Ал шыны өмірде Джон Пеши және Дэниел Терн болыпты. Кевин бірінші фильмде 8 жаста болды, ал сценарий бойынша 7 жаста болды, ал қазір 43 жаста. Кевин Нью-Йоркта 1980 жылы өмірге келді. Айбол, сен үйде жалғыз қалғанда бір фильмі қашан шыққанын білесің бе? Мен қашан шыққанын білемін. 1990 жылы шықты. Айбол, біз қазір сөйлесіп жатқан фильміміздің авторы Джона Хьюзер екен. Сен Кевин атты жалғыз үйде қалғанында фильміне түскен Кевин атты баланың әкесінің атын білесің бе? Мен анасының атын білем. Анасының аты Кэтрин О'Хара. Мен әкесінің атын білемін. Әкесінің аты Питер Макалитерос. Жалғыз үйде қалғанда фильмі Иллинойс штатындағы Винетка ауылында түсірілді. Айбол, біз ұмытып кетіппіз ғой. Біздің сыныптастарымыз Аяз атаға хат жазып еді. Соны оқып берейік. Мен де ұмытып кетіппін. Оқиық.
Сәлеметсіз бе, Аяз ата? Менің атым Санжар. Мен жаңа жылға пианино мен қобыз алғым келеді. Өйткені, мен бала кезінен музыкалық аспаптармен ойнағанды жақсы көремін. Сәлеметсіз бе, құрметті Аяз ата? Мен осы жаңа жылды өте қатты күттім. Өйткені сол мерам маған қатты ұнайды. Және ол керемет мерам. Біз жаңа жылға арнайы сыныбымызды әсерлеп безендіріп отырмыз. Мен сізге күшті көңіл күй, мықты денсаулықты тілеймін. Сәлем хат, сәлеметсіз бе Аяз ата? Менің атым Айнұр. Мен жаңа жылға әдемі тұты құс асырағым келеді. Өйткені мен құс асырағанды қатты жақсы көремін. Ардақты Аяз ата, мен сізді асыға күтіп жүрмін. Себебі менің сүйікті мейрамым бұл жаңа жыл. Бұл мереке біздің отбасымызға да өте ұнайды. Менің ата-анам бұл мерекеге қызу дайындықта. Бізде ол кісілерге қол ұшын беріп жүрміз. Құрметті Аяз ата, мен жаңа жылда үлкен әрі мамық аю ойыншығын алғым келеді. Аяз ата, біз сіз үшін шырша безендіріп, сізге дәмді тәттілер дайындап қойдық. Сізді күтеміз. Сізге денсаулық пен бақыт тілейміз. Сәлеммен қарақат. Сәлем хат, сәлеметсіз бе Аяз ата? Мен сізді қатты сағындым. Мен жаңа жылға электросамокат алғым келеді. Мен сізді қатты жақсы көремін. Сәлеммен Дастан. Аяз атаға хат. Сәлеметсіз бе? Аяз ата, қалыңыз қалай? Мен жаңа жылға капюшондағы аю алғым келеді. Мен осы мерекені асыға күтемін. Себебі ол мейрам маған қатты ұнайды. Біз сыныппен бірге жаңа жылға дайындалып жүрміз. Мен сізді асыға күтемін.
жол барша жұрт асыға күтетін таңға жайып, әрі ең көңілді отбасылық мерекенің бірі. Жаңа жыл әр елде ұлттық салт-дәстүрге сай тойланады. Десек те, ауан түрлі ойыншықтармен безендірілген шырша, жаңа жылдық дастархан, сыйлықтар, ғажайыпқа сену бәрімізге ортақ. Сен, Оружан, жаңа жылды қайда қарсы аласың, қалай қарсы аласың, және ғажайыпқа сенесің бе? Әрине, мен ғажайыпқа сенемін, және барлық адамдар ғажайыпқа сену керек деп ойлаймын. Себебі ғажайып түрлі армандар мен жетістіктерге жеткізеді. Осы жолы мен жаңа жылды өзімнің отбасыммен өткіземін, ата-бабамның үйінде. 2024 жаңа жылда қандай арман тілектерін орындауған қалайсың? Және әр жаңа жыл түнінде қағаз бетіне алдына мақсат қоясың ба? Мысалға, мен осындай жетістікке жетуім керек деген сияқты. Әрине, мен әр жыл сайын жаңа жылға бірнеше уақыттар қалған кезде өзімнің күнделікті күнтізбеме алдағы келе жатқан жылға қандай мақсаттар, армандар және ізгі тілектерім бар, соның бәрін жазып отырамын. Және келесі жылы сол армандарыма және мақсаттарыма жетуге барлық мүмкіндіктерімді саламын. Жаңа жылдың басты кейіпкері кім? Қандай қызықты дерекпен бөлісе аласың? Жаңа жылға байланысты. Әр жаңа жылдың өзіндік кейіпкері болады, бірақ Аяз Ата мен оның немересі Ақшақар әр жаңа жылдың басты кейіпкерлері. 2024 жылдың басты кейіпкері ол ұлу. Ұлу туралы қызықты ақпараттар айтатын болсақ, қазақ елінде мысалға біз 2024 жылы ұлу деп атасақ, қалған Жапония, Қытай сияқты мемлекеттерде ұлу жылы Айдахар жылы деп аталады. Ал ұлу жылын бұрында ата-бабаларымыз жұт, қысы жұт болған қоян жылынан кейін жауын шашын ылғалды жерде өмір сүретін ұлудың есімін берген екен. Бүгінгі тақырыпқа байланысты мен саған жұмбақ жасырам, жауабын тауып көр. Көкке қарап наздана, қолын созар күнмен, көз, қыс, көктем жазда да өзгермес бір түрінен ол не? Бұл өте оңай жұмбақ, бұл шырша. Дұрыс. Келесі жұмбақ. Бір кісінің 12 баласы бар. Іштерінде ақ, сары, қарасы бар. Әр баласы сапарға шыққан сайын, 30 шақты серігін ала шығар. О не? Бұл жұмбақтың жауабы жыл. Себебі бір жылда 12 ай бар, 4 мезгіл бар. Және әрбір ай ішінде 30 күн бар. Аружан, сен жаңа жылда қазақ халқына, көрермендерге, отбасыңа қандай тілек тілейсің? Мен барлық қазақ халқына денсаулық, бақыт және береке тілеймін. Келе жатқан 2024 жылы сіздерге тек ырыс пен береке, бақыт алып келсін. Армандаған армандарыңыз, алдыларыңызға қойған мақсаттарыңыз орындала берсін. Жетістіктерге жетіп 2024 жылы ұмытпайтындай тойлаңыздар. Жаңа жыл сіздер үшін зор жетістіктерге қол жететін, ой мақсаттар жүзеге асатын, арман үміттер орындалатын жыл болсын. Жаңа жыл құтты болсын! Аялым, біз бүгін қандай салат түрін жасаймыз? Хангелді, әр отбасы жаңа жылын оливье салатынсыз өткізбейді ғой, сондықтан біз оливье салатын жасайтын болған. Ол үшін бізге не керек? Бізге жасыл бұршақ, пісірілген жұмыртқа, пісірілген сәбіз, пісірілген картоп, тұздалған қияр және шұжық. Ал онда не тұрыс бастайық. Ең бірінші біз картопты саламыз. Ал енді жұмыртқа. Мен шұжықты салайын, сен жасыл бұршақты сал. Енді морковты сен сал. Ал енді мен пиязды салайын. Енді майонез құйып араластырамыз. Біздің оливьеміз дайын болды, дәмін татып көрейік.
салат өте дәмді екен. Жаңа жыл келген сезініп тұр. Ал енді біз жаңа жылға барайық. Қош сау болыңыздар.